uyatına kaldırdık. Дегенмен күн сайын зиялы қауым қоңырау шалып, халық мыңдаған хат жолдап, сіздер неге жауап бермейсіздер дейді. Рас, ит үрет керуен көшет деп жүре беруге де болатын еді. Бірақ телеарна өз көрерменін сыйлай отырып, арнайы материал дайындады. Кімнің қандай дін ұстанатынын айтып, пайыз санаушылар телеарнаға қандай жала жауып отырғанын, шындығында бұл арнаның қандай екендігін келесі сюжеттен көре аласыздар. Осыдан 3,5 жыл бұрын, 2001 жылдың күзінде Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясына жаңа менеджерлер келді. Сол кезден бастап арна мен радионың концепциясы өзгерді. Көптеген шығармашылық және техникалық кадрлар тартылды. Бұл ұжым келгенге дейінгі Қазақстан ұлттық телеарнасы мен Қазақ радиосының хал-ахуалы қандай еді? Бірінші, телеарна кешкісін ғана тәулігіне 5-6 сағат жұртпен жүздесетін. Екіншіден, техникалық жағдай өте сорақы болды. Бұл бізді жоқ етікші, енесі жоқ тігіншінің күйімен бірдей жағдай еді. Көлік жетіспейді, хабар дайындайтын монтаж студиясы біреу ақ. Қазақ теледидарының бейіне қоры мен Қазақ радиосының алтын қоры жөндеу жоқ. Төбесінен су ағатын сыз жертөледе сақталғандықтан шіріп жоғалудың азақ алдында тұрған. Қоғамдық пікірге қозғау салып, жұртқа жаңалық жеткізіп, ұлттың жоғын жоқтап, мұңын мұңдауға керек заманауи ақпарат құралының күйі осында еді. Бедел абыройы мейлінше құлдырап кеткен. Рас, әбден тұралаған телеарна мен радионы орнынан көтеріп, есін жиғызу оңай болған жоқ. Күн түн демей жұмыс жүргізілді. Көп ұзамай алғашқы нәтижелерге де қол жетті. Қазір Қазақстан ұлттық телеарнасының көрсетілім уақыты бұрынғыдан 3 есеге өсіп, тәулігіне 16 сағат жұртпен жүздесетін болды. Техникалық жабдықталу жағынан еліміздегі, тіпті Орталық Азиядағы қуатты телерадио құрылымдардың біріне айналды. Радио тәулік бойы эфирге шығады, жабылып қалған Шалқар радиосы қалыпқа түсіп, таралу аймағы кеңіп келеді. Алматыдағы орталық ғимарат түгелдей күрделі жөндеуден өткізілді. Жарты ғасырдан бергі тарихымыз Қазақтың бас көтерер тұлғаларының тірі өңі, тірі дауысы жазылып келген Қазақ теледидарының бейне қоры мен Қазақ радиосының алтын қоры заманға сай сандық жүйеге көшірілді. Қоймалары жаңартылды. Қазақстан Рекордс атты дыбыс жазатын, музыкалық өнім шығаратын қуатты студия іске қосылды. Өткен күзде Сағыныш ретро фестивалінің тұсауы кесілді. Қазақтың асылы күй өнерін түгендеген мәңгілік сарын жобасы басталды. Жаңа телебағдарламалар әр телемаусым сайын түйдек-түйдегімен шығып жатыр. Біздегі бағдарламалардың қай-қайсында мемлекетшіл ұлттық телеөнім деп еш өсірмесіз-ақ толық сеніммен атауға болады. Арна ұлт рухының жоқшысына айналып келеді дейді біздің ұлы сыншымыз, көрерменіміз. Ұлттық телеарнасының бұрынғыға қарағанда қазіргі көрсетімдері өте тамаша болады. Себебі онда жаңа мына Айдармен ашылған Сурет Құмыр бағдарламасы, Үзеңгі жолдас бағдарламасы, Шынның жүзі бағдарламасы, Ақжүніс бағдарламалар, сонымен қатар бірқатар мына телеойын бағдарламалары өте жақсы. Күлтемені қараймын. Қазақстанның ұлттық телеарнасындағы Ақжүніс бағдарламасын міндетті түрде қараймын. Бұрынғы бағдарламаға қарағанда ұлттық руханият мәселелеріне көп көңіл бөледі. Осынысы мен құнды деп есептеймін. Несімен ұнайды сізге? Ол тілімен ұнайды. Мына қазақтың өзінің ұлттық байлығы тілі бар ғой, сонымен ұнайды. Бірінші канал дейді ғой, қазір ұлттық канал деген себебі атына сай көркемдік жаңағы безендірілудің бәрі адамның каналды ашып қойғанда Қазақстанның каналы екені белгілі. Қазақстан арнасы менің ойымша бірден бір сараптама, мәдени, танымдық, осы өркениетті мәселелерді көтеретін бүгінгі бірден бір арна деп есептеймін. Қазақстан ұлттық телеарнасының тағы бір ерекшелігі бұл қазақша бағдарламаларды түнге сырып тастамай, күндіз халық көретін уақытта халыққа жеткізе білуінде. Сендердің телеарналарың барлығынан да жақсы. Барлығынан жақсы дейтін тіл туралы көтересіңдер, ән туралы көтересіңдер, ғылым туралы көтересіңдер,
мәдениет, медицина туралы көтересіңдер, енді қандай телеарна болу керек, бұдан артық? Әрине, қазіргі таңда жалпы қалың бұқара көпшіліктің ең көп назар аударатыны телевидение екені даусыз. Ал енді өзіміздің Қазақстан телеарнасына келетін болсақ, біз үзбей қарайтын және құшырлана қарайтын телеарна нағыз ұлттық телеарна Қазақстан телеарнасы дер едім. Бізге бір ұнайтыны каналдарыңыздан, жаңағы көп бізде каналдар еліктеп басқа шетелдік көбірек солардың передачаларын көрсеткісі келеді. Былай айтқанда авторлық передачасы аз өздерінің. Соларды жаңағы аударып алған кейде күркінде келеді, өйткені шет мемлекетте көп боламыз жұмыс бабымен. Сонда қарасаңыз, тура соны бізде көрсетіп жатады. Тура сонда кино тек қана жаңағы тілін ғана мүмкін аудара салды, болды. Мысалы, қазақша жүріп жатыр. Киносы ма, жоқ басқа бір шоу программасы ма. Сіздерде сол азырақ та. Сіздерде өздеріңіздің басқаға ұқсамайтын, өзіміздің қазаққа тән бір передачаларыңыз көбі. Ұлттық телеарнаның тілектесімін, тілекшісімін. Әрбір деген, егер де осы ұлттық телеарнаның қазіргі жүргізіп жатқан концептуалды бағытына, егер де бір үлкен шабуыл жасалатын болса, мен сол қарсы баррикаданы бергім келетін адамдарға қарсы тұруға дайын адаммын. Өйткені қазіргі ұлттық телеарнаның жүргізіп келе жатқан бүкіл сапасы, сосын мағыналық, мазмұндық түгел бағыты өзінің жақсы биік деңгейінде келе жатыр. Коммерциялық телеарнадағы әріптестеріміз өздерінің біз жайындағы репортаждарында діни рәсім, зікір ғибадатын эфирден көрсеткен еді. Бірақ бұл әрекет беделді ислам теологтарының ренішін оятты. Это типичное проявление советской тоталитарной системы мышления и системы работы в СМИ. Вот, да, съемка с комментариями, такая подпольная съемка, потом с таким искажающим публичным комментарием, вторжение такое вот, значит, масс-медиа в частную жизнь, в религиозную жизнь. Это вот как раз это возвращение тоталитарного формата жизни. Вдруг как какой-то человек с отсутствием и культуры духа, давайте говорить откровенно, кто может снимать такие процедуры, после этого еще их и комментировать? Это люди абсолютно вульгарные, это вот те, кто был, вот то, что писали, пели у нас, кто был ничем, то станет всем, потому что аристократия никогда себе не позволит. Истинный журналист с культурой духа, с понятием чести, никогда не позволит себе ни комментировать, ни снимать такие сцены. И это я вам говорю с полной ответственностью. Это интимная вещь в исполнении религии. Алайда ұлттық арнаға қарсы бағытталған аталмыш сюжеттің авторлары сопылық жол туралы қарапайым түсінік қалыптастырып, зерттеп көруді мақсат тұтпағаны, тіпті зерттемек түгілі кісілік әдеп сақтауды ұмытқаны анық байқалды. Смотреть со стороны – это страшновато. Я согласна с этим. Потому что человек, который сидит перед телевизором, он видит этот эпизод, он еще не понимает, что там происходит. Он видит, приблизительно, так скажем, состояние людей, как будто они там чем-то занимаются, ненормальные. И это будет его отпугивать. Тем людям, которые там, это естественно. Это так же естественно, как фанаты футбольные. То есть болеть за свою команду для них естественно. То, что болеет кто-то за другую команду, для них это нонсенс. А комментарии-то идут только с одной стороны. Если бы это уже, скажем, да, это уже как бы работает на сознание человека. То есть информация однобокая, и человек будет это также воспринимать. Тіпті Қазақстан ұлттық арнасы арқылы бүкіл халыққа діни сектанттық уағыз жүргізілуде деген лақап та таратылды. Я не могу себя назвать большим поклонником вашего канала, это я честно говорю, потому что мне кажется, что как раз ваш канал не всегда взвешенно освещает религиозные вопросы.
Но что касается пропаганды суфизма, то это, по-моему, из разряда чьей-то фантазии, может быть, даже больной фантазии. Расында да, өте нәзік, ұстарадай қылпып тұрған дін мәселесі арқылы ұлттық телеарнаны құбыжық етіп көрсетіп, жұртпен шағыстырудың астарында қандай мақсат жатыр, қандай күштер итермелеуде деген ой маза бермейді. Қазіргі мынау жүйелер арасында айтылып жатқан сөздердің бәрі, мен ойлаймын, ол жала жабылып жатқан сөздер, көре алмаушылықтан туып жатқан сөздер. Мен өзім тұрақты көрермен ретінде осы Қазақстан бір телеарнасы, ол Қазақстанның бүкіл ұлттық мүддесін қорғайтын, Қазақстанның ұлттық тәрбиелік мәні бар өте үлкен бір телеарна. Ол оның да қазір көтеріліп жатқанына 1-2 жыл болды. Нормально все показывает, что-то. Как показ, так показ, что там? А что стоит тогда вот за этим наездом? За этим наездом? Может, конкуренты какие-нибудь? Больше чего может стоять за этим наездом? Ваше отношение к телеканалу Казахстан от этого меняется, не меняется? Абсолютно. Мен Қазақстан ұлттық телеарнасын сүйіп қараймын, онда көптеген тәрбиелік мәні бар, бағдарламалар көрсетеді. Мысалға айтып өтетін болсақ, Ата жұрт, Ақ жүніс. Соңғы кезде, осы соңғы 1-2 жылдың ішінде ұлттық арнада төңкеріс болды деп есептеуге болады, шығармашылық төңкеріс. Онда бағдарламалардың қазіргі шығып жатқан сапасы, саны аз болса да сапасы өте жоғары деп бағалаймын. Ондағы жұмыс жасайтын журналистердің барлығының өзінің сол жұмысына, өзінің кәсібінің шебері демесем де, сол өзінің жұмысын алып жүрген, өзінің жұмысын сүйетін жандар деп есептеймін. Кейбір бұқаралық ақпарат құралдарының жапқан жала, жаққан күйесіне сенбей, ұлттық арнаға деген ықыласын сақтап келген және сақтайда беретін ұлы мәртебелі көрермен барын сезінгенде дәтке қуат дейсіз. Қасым Аманжолұлы, Мезгіл. Ұлттық арна мен Қазақ радиосы халықтың тарихи жадын оятып, оның эпикалық кодтарын таба бастады. Қазіргі бағыт қандай? Арнаны сектанттар, сопылар, зікіршілер, яссауишілер жаулап алды деген мәселеге жауапты корпорацияның басқарма төрағасы ғалым Доскен мырза айтып береді. Қазақстан телерадио корпорациясы. Оның құрамында ұлттық телеарна мен Қазақ радиосының ісі, күші бір ғана мүдде жолында жұмылдырылған. Ол халқымыздың қаншама ғазиз ұрпағы зарыға аңсап, көре алмай кеткен, сөйтіп азат ел болудан үміт әбден үзілген тұста барып қол жеткен еркіндік, тәуелсіздік идеясын ұлт санасына сіңіру, ақыл қайратымыздың жеткен жеріне шейін еркін елдің, іргесі бүтін елдің, болашақтан үміті бар елдің рухани қажетін өтеу. Рас, біздің арна тәуелді. Кімге, неге тәуелді? Қазақстан телеарнасы ел болуды, мәңгі Қазақстан болуды көксеген ұлы мақсатқа тәуелді. Бірақ өздерін мемлекет идеясынан тәуелсіз санайтын, тек қожайындарына ғана тәуелді. Кейбір арналар, басылымдар, қайсы бір адамдар кейінгі уақытта ұлттық арнаны күстенуі жолына бір жолата бас байлаған сыңайлы. Және олар бұл орайда адамшылық әдепті де, мемлекет конституциясы мен заңдарын да өрескел бұзып, аяққа таптап жүр. Мен корпорация басшысы ретінде әр сөзіме жауап бере отырып, мынаны мәлімдеймін. Біз ешкімді дініне, нәсіліне қарап қызметке қабылдамаймыз. Біз кімнің мұсылман, кімнің христиан, кімнің атеист екенін тексеріп, санақ жүргізген емеспіз. Жүргізбейміз де. Өйткені біз адамшылық жолын да, заң алдындағы жауапкершілікті де жақсы түсінеміз. Ал әлде біреудің бұлардың 60-70% софы, зікірші, сектант деген жаласын, соны айтқан адамның арына салмақ сүрер масқарашылық, заңды сыйламас шалағаттық деп білеміз. Және Қазақстанда ұждан бостандығы барлығын. Дін сенім мәселесі, әр азаматтың ішкі шаруасы, жан қалауы екендігін ескертеміз. Біздің ой пиғылымыздың, ісіміздің айнасы, күнітіні елдің көз алдындағы, құлақ түбіндегі ефир. Мен өзім жауапкершілігім мойныма жүктеген ефирде, мемлекетіміздің мүддесіне, халқымыздың бірлігіне, рухына, зиян келтіретін, дақ салатын бірде бір хабар өтпегендігін, осы орайда қажет болса, білікті, арлы мамандардан құрылған әділ комиссияның талқысына түсуге әзір екенімізді мәлімдеймін.
Halk aradan karıp arna kızmetkerlerine soktukkandarga aytarım. Ağayın, alkınbağınız. Jaulık sağınbağınız. El amanda, jırt tınışta, bäle şakırmağınız. Jauz degen jauğa, dauz degen dauğa joluğarın ımıtpağınız. Ауздан жарыяга чыккан сөздүн атан көтөрө алмас жоопкерчилиги болот. Заң алдында суроо болот. Сону жадыңызда устаңыз. Шындыгында конституцияда сенин бостандыгы коргалат. Жана иш жүзүндө да элимизде бардык конфессиялардын тең дарежедеги жумушуна жагдай жасалып отур. Дин бөлүк, мемлекет бөлүк. Коомдо ар ким өз дини сенимин таңдауга кукулу. Оған ешқандай шектеу жоқ. Осы мәселеге байланысты құқықтанушы мамандардың пікірі. В области свободы убеждений и религии это настолько частное и интимное дело, что, конечно, никакие процентные и никакие даже требования, указания в каких-либо документах, какую религию вы исповедуете, то есть это, с моей точки зрения, антиконституционно. Это не что иное, как дискриминация, то бишь разделение людей. Только не по этническому признаку, не по признаку языка, не по признаку пола или социального положения, а по признаку религии. Есть известный закон, особое вероисповедание в нашей стране, особые религии и религиозных организаций. Ну, в Гражданском кодексе. И поэтому я думаю, право на свободу совести в нашей стране действительно гарантировано. Құқықтық мәдениеттің этикасын жақсы білсе де, арнаға жақсылық ойлай қоймайтын ағайын, корпорацияның қызметкерлері мен басшылығының абыройына нұқсан келтіретін пікірлер айтты. Мен Бақшан Қоспармақов деген жігіттің, бір кездері біздің ұлттық телеарнада жұмыс деген естігенім болмаса, осы уақытқа шейін я қызмет бабымен, я одан былайғы жерде сөйлеспек түгілі, жүздесіп көрген адамым емес. Сондықтан сыртымнан тон пішіп, қолтығыма ши жүгіртіп, жұртқа жария салып, мені біреудің айтағымен жүретін, әлдегімнің қамшысынан қорқатын басшы етіп көрсетуге тырысуын, журналистік әдепке сыймайтын, адамшылыққа да, азаматтыққа да жатпайтын әрекеті деп түсінем. Қазақстан телеарнасын зікіршілер мен сопылар басып алды деген пікір, атап айту керек, осы тақырыпқа арна тарапынан тұңғыш рет тарихи және ғылыми тұрғыда бойлап баруға жетелеп отыр. Мәселен, президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев 2003 жылы шыққан сындарлы 10 жыл атты кітабында бұл мәселеге байланысты мынадай пікір жазады. Қазақстан аумағында ислам, ханафиттік деп аталатын діни құқықтық мектеппен сопылықты насихаттайтын идеологияның негізінде қалыптасты. Сопылықтың елеулі ерекшеліктерінің бірі қоғамдық қатынастардың белгілі бір ахуалында ислам догмаларының жерсінуіне мүмкіндік беретін рухани бейімделгіштігі. Міне, осы сияқты сопылықтың оң ниетінің арқасында ислам дінін қабылдаған қазақтар Құран ережелерінің негізіне де исламға дейінгі дәстүрлі ырым жораға да табиғи түрде және бір мезгілде мінәжат ете алатын болған. Осылайша қазақтар өздері үшін жаңа ислам дінін қабылдағанымен өз бабалары түркінің көшпелі тайпаларының рухани мұрасынан да көз жазған жоқ. Қазақстан аумағында сопылық дәстүрдің негізін салып, оны түркілік дәстүрмен үндестірген әйгілі тұлға Қожа Ахмет Яссауи. Оның кесенесі байырғы Түркістан орналасқан. Яссауидің тікелей жанқиярлық еңбегінің арқасында ғана қазақ тайпаларының ұлттық ортасында ислам канондары мен далалық дәстүр үндестік тапты. Қазақ халқының арасында күні бүгінге дейін оның есімін кие тұтып, көптеген түркітілдес мұсылмандар үшін екінші Мекке болған оның кесенесіне тәуәп етеді. Осы орайда қазақ халқының діни біртұтастығына символ болған Қожа Ахмет Яссауидің киелі рух сақталған Түркістанда 2002 жылдың қазанында дүниежүзі қазақтарының екінші құрылтайының өтуі назар аударарлық оқиға. Осылайша исламның қалыптасуы және дамуы барысында исламның жан-жақты тәпсірленуі ұдайы болып отыратын процесс. Мұның Құран рухымен әрпіне де шариғатқа да қайшы келетін немесе қайшы келу мүмкін ештеңесі жоқ. Бұл тұрғыдан келгенде менің пайымдауымша Қазақстанда бір жолата орныққан исламдық дін таным үлгісін одан әрі идеологиялық тұрғыда дамытып, біздің теологтар
tarafından İslamdık muralar jaңғыртуға сүйтіп, еліміздегі мұсылман қауымның қазіргі жағдайына жаратуға жол бермеуге болмайды. Бірақ қайсы бір дінтанушылар мен журналист ағайындар ел басшысының кітаптарын оқымаған ба? Әйтеуір қазақтың тарихи дінтанымы туралы басқаша ой айтады. Немесе оқыса да, білсе де, президенттің айтқанына шуба келтіргендей рай танытатын сияқты. Десе де бізде сөз бостандығы, кімнің қандай пікір айтуы ерікті дүние. Ендеше сопылық туралы ақпарат құралдары не дейді? Мамандар не дейді? Соны көрейік. Суфизмнің негізінде Құранға сәйкес келмейтін христиандықтың рухбандық өмірі, былайша айтқанда аскеттік өмір, аскетизмнің және Буддадағы нирванаға жету ұғымдары мен Кришна нанымдары, шаманизмдегі бақсылардың секіріп әр түрлі ақыл есінен танып әр түрлі адамдарға ықпал ету ұмтылыстары сияқты ислам дініне жат элементтер осы суфизмде молынан табылады. Ислам мемлекеттерінің артта қалуының бір кезде кереметтей үлкен өркениетті жасаған мұсылмандардың артта қалуының бірде бір себепшісі осы суфизм, яғни эзотерикалық діни ағымдар десек болады. Осы сопылық мәселесіне байланысты қазақтың зиялы қауымының пікірін білген едік. Алайда біздің қазақ мәдениетінің тарихи бастауларына үңіліп жүрген, жазушылық пен ғылыммен айналысып жүрген зиялы қауым сопылық туралы өзгеше пікір білдірді. Сопылық ілімінің негізінде халықтың бойындағы жаңағы мінез құлық мәселесі туралы бәрін сүйеніп отырдылар. Үлкен осында білім жасап қоғамды тәрбиелеп келді. Енді осының бәрін лақтырсақ, Абайың да кетеді, Шәкәрім де кетеді. Бұлар бізді қайда сүйреп бір жатыр. Мәселе осында тұрға қазір. Ал Яссауиді біз терістей алмаймыз. 12-13 ғасырда философиядағы ең биік деңгей сопыларда болған. Ең мықты ақының бәрі сопылар. Абайдың сүйініп жүрген жеті ақыны бар ғой. Бәрі сопылар ғой. Әр түрлі сопылық орнында болған. Еткен. Ал осы мәселенің бәрін енді бізге түрік қалыптарына ислам негізінен осы сопылық деңгейде келіп отыратынбыз. Біз неден кетеміз? Неге мың жыл жүріп өзімізбен енді мыналар айттыкінді былай қарай кете саламыз? Бұл заказбан істеліп жатқан нәрсе. Соның құлы боламыз ба? Сатылғандар әрине құлы болады. Ақшаны мол алғандар бар. Қазір жанын салып шырқырап жүргендер солар. Мен айтар едім, дәстүр деген нәрсе болады. Бұл өзі ғасырлар бойы қалыптасады. Біздің ата бабаларымыз исламды қалай қабылдаған? Солар не істеген? Біз соны істеуіміз керек. Яғни ислам дінінің қазақ даласында ғасырлар бойы қалыптасып қалған өзінің жүйесі бар. Шариғатты қолдану, тарихатты қолдану, мәрифатты қолдану, хақиқатты қолдану және осыны Қожа Ахмет Яссауидің Диуани Хикмат даналық кітабы арқылы түсіну, осының барлығы қазақ халқының өзінің жаңағы діліне, өзінің түсінігіне, ұғымына, өзінің менталитетіне сәйкес келеді. Қожа Ахмет Яссауидің мазарында белгілі бір күндері зікір айтушылық болған. Зікір айту деген жаңа құдайларды, құдай танушылар, құдайға аша берілгендер, діндарлар жиналып зікір айтады. Аллаға табынады, құдайға табынады. Сол өздерінің әуендері бар. Сол әуендердің сырттан қараған кісіге естілі және орыс зерттеушілердің айтуына қарағанда бұлардың дауысы дейді ара аралаған, бір ағаш аралаған араның дауысы бұл сондай дұрыс шығады дейді. Ахмет Яссауидің шәкірттері, сол Шақпақ ата, Шопан ата, көптеген әулиелер, 386 әулие, олар сол Ахмет Яссауидің шәкірттері болған. Соншама көп адамның өзінің сол өмірін құрбандыққа шалып, мына ақиқатты іздеу жолында сол қиын жағдайға қарамастан сол үлкен рухани шындықты іздеген адамдардың тәжірибесі, сол рухани мұрасы бізге қазір біз оған ерекше көңіл бөлуіміз керек. Бог в душе, он Бог
душе каждого. Вот основная идея того поэтического суфизма, который сторонниками которого был даже Омар Хайям в свое время. И он, суфизм не мешал ему писать такие стихи, которыми сейчас увлекаются миллионы христиан, мусульман, буддистов, просвещенных. Вот. И если вот такая сторона суфизма сейчас развивается в нашей стране, то я это только приветствую. Зиялылардан естідік, әлемдегі небір кереметтерді сопылық ілімнен сусындаған тұлғалар жасаған екен. Әл-Фарабидің трактаттары, Ибн Синаның медицинасы, Гёте өлердей ғашық болған шығыстың жеті шайыры, Хафиз, Руми, Низамилер, Абай атамыз айтатын Физули Шамси Фирдауси, обсерватория салдырған Ұлықбек, Махмуд Қашқари, Жүсіп Баласағұн. Шығысқа сәулелі нұрлы ойлар сыйлаған сопылардың тізімін таңға дейін таратып айтып тауыса алмайсыз. Қазақ зиялылары сопылық туралы тарих пен дәстүрге сүйеніп айтып отыр. Ендеше олардың пікірі түсінікті. Ал бұған ұлттық тұрғыда қарамайтын, дінді ғылыми тұрғыдан ғана зерттеп жүрген, есімдері дүние жүзіне белгілі теолог мамандар не дейді екен? Но это философия ислама, это безусловная философия, это духовная, это идеология, один из элементов идеологии ислама. Это открытие внутреннего зрения, это когда человек вот, познает самого себя, с тем, чтобы обратиться к Богу, с тем, чтобы понять, где добро и где зло, с тем, чтобы начинать добротворить и не разрешать другим вокруг себя совершать зло. Суфизм – это внутреннее озарение. Это вот мне очень понравилось, как об этом говорит Инаят Хан, это открытие внутреннего зрения. Когда вот я считаю, что суфизм – это порождение великого джихада. Вот когда джихад Кабир идет у вас внутри, когда вы работаете над собой, когда вы хотите познать, когда на вас спускается озарение, когда вы через макаматы, вот эти, через стоянки, как, о которых пишет Коран, приходите к познанию Бога, вы совершаете великий джихад. И конечное, когда вы все это вскрыли, открыли, и пришло озарение, это вот то, что у вас открылось внутреннее зрение. Вы стали суфим. Вы понимаете, вы уже поняли всю мудрость Господню. Зыкр, как практика такая молитвенная, как практика, которая организует внутреннее существо мусульманина, это хорошо, это правильно. Я считаю, что когда человек поминает Аллаха, когда он произносит шахаду, если даже это делается в коллективе, на распев и так далее, это способствует тому, что божественная энергия, заключающаяся в этих словах, в имени Аллаха, она опускается на все слои существа и организует человека. Она его выстраивает. Это как будто некая печать, которая ставится на каждый слой существа, на каждый этаж личности. Зикр – это, знаете, поминание. Вот другого слова и вы не подберете. Это поминание Всевышнего. И у нас в Коране в одном аяте идет очень хорошо, что вот как вы поминали в песнопениях своих отцов, дедов, вот своих предков, так сейчас вы будете поминать меня. И это Всевышний говорит, и воздавать хвалу уже мне. Сонымен кейбір ақпарат құралдары сопылықты секта деп төкім шығарып тастады. Осы мәселеге қатысты да пікірлерді көрсек. Иначе бы ислам не получил, не было бы суфистов, ислам, я абсолютно твердо говорю, ислам не получил бы статус мировой религии. Какая же это секта? Можно перечислять десятки имен выдающихся поэтов, выдающихся воятелей, выдающихся финансистов, которые были суфиями в средние века. Это говорит о многом. Но что далеко ходить? Омар Хайям. Всем известно, это уж известен, так сказать, на любом уровне сознания. Поэтому я бы воздержался применять термин секта вообще к исламу. Суфизм, бізді қазақ мұсылмандығы негізі. Қазақтың бүгінгі қазақтық болмысқа ие болуындағы. Тарихта қазақ ретінде шығуының негізінде осы біздің сопылық жатыр. Сопылық қазақ мұсылмандығының көрінісі. Ешқандай секта емес. Егер ол секта болатын болса, онда басынан бастайық. Фараби сектант, Ибн Сина сектант,
Hazini sektant, Yasavi sektant, Abay sektant, Şakarım sektant, Meşhurusum sektant. Onda biz bir sektant dediğimiz onda. Turizm, uşkarı pıkır. В исламе я вообще не вижу сект. Я в исламе вижу разделение на шиитов и суннитов, но я не считаю, что это секты. Это два таких кардинальных, больших вероисповедальные, две такие кардинальные религиозные доктрины вероисповедальные. Осы аптада Түркістан қаласында Яссауи қазақ мұсылмандығының негізі атты қазақ жеріндегі дәстүрлі дінге байланысты ғылыми талқылау өтті. Оған Өзбекстанның дін тарихын зерттеуші ғалымдары да шақырылған екен. Ведь зикром связана огромная культурная традиция тюркских народов или там Ирана, иранских народов и так далее. А, и что это тоже мы должны отрицать? Зикр буквально поминание или рецитация имен Бога. Ну что в этом плохого, скажите мне, если человек повторяет имена Бога? Вот кто-то поднял вопрос в Казахстане о сектах и сектантстве в исламе. Но сразу понятно, что этот человек, конечно, не этот человек находится под чужим влиянием, скорее всего, под влиянием логики других культур, в первую очередь европейской. Потому что, если мы посмотрим природу ислама, то в исламе нет вообще понятия секта и сектантства. Это понятие привнесено из другой религии, если конкретно сказать, христианской религии. Потому что в христианстве существуют такие понятия, как иерархия, соборность, ортодоксальное учение, сектантское учение, ересь и секты. Сопылық туралы көптеген ғалымдардың пікірі осында екен. Ал сопылыққа үкім айтып жүрген Мұртаза Бұлтай деген кім? Таныстырып өтейік. Мұртаза Бұлтай Түркиядан келген азамат. Жоғары білімі бар. Өзін дінтанушы ғалым деп таныстырады. Содан да шығар қазақтың Ақтамберді жырауын Хақ Тағалам берді. Доспамбет жырауын Дос Мұхаммед деп таныстырады. Қазақ зиялылары оның пікірімен келіспей баспасөз беттерінде айтысып мақала жазған. Мысалы, белгілі ақын, Екимол ғалым Байбота Серікбайұлы Қошымноғай өзінің бір мақаласында Бұлтайды плагиат ретінде жариялайды. Ол туралы мынадай пікір жазады. Егер Алла Тағаланың хақ діні ислам, Мұртаза Жүнісұлы Бұлтай секілді плагиат, ұры, жалақорлардың ата-баба діні тәрізді кітаптармен түсіндірілетін болса, менің одан бас тартқаным жөн екенін ұғындым. Бұл Байбота Серікбайұлының пікірі. Шынында да, ақын айтып отырған мына бір кітапта қазақтың қасиет тұтатын жоралары ширк деп жарияланған екен. Осылайша Бұлтай мырза ежелгі қазақтың діндарлығына, шын мұсылмандығына күмән келтіргендей сыңай танытты. Сонда біздің ата-бабамыз теріс танымда болды деп, біз қасиет тұтатын бүкіл рухани мұрамыз адасушылық деп танылғаны ма? Бүкіл қазақ адасқан екен. Адаспаған, қателеспеген, тура жол сілтеуші сіз ғана ма сонда? Аллах, Аллах, шерк қошты, шерк қошты, одан басқа айтары жоқ. Бұл 17-ші ғасырда жасанды түрде жасалынған шетел разведкасының жасаған дүниесі. Соны мұсылман дүние араластырып өткен. Біз кейде Алла дейміз, кейде Тәңірі дейміз. Ендігі бізге Аллах, Аллах деп айт дейді. Ол тілдің табиғатын білу керек қой. Ваххабизм бұл 18-ші ғасырда ортаға шыққан бір саяси ағым. Бұл көпшіліктің қазір айтып жүрген көзқарасы. Мен де бұл көзқарасқа толығымен қосыламын. Бұл ағымның шығуына не себеп болды? Бұл ағымның негізін құрушы Мұхаммед бен Абдуллахтың айтуы бойынша, олар исламды исламға кейіннен кірген әртүрлі нәрселерден тазалау дейді. Яғни ислам 6-7 ғасырда пайда болған кезде қандай болса, сол қалпына келтіреміз деген мақсатпен шықтық деп айтады. Ал кейін олардың істеген іс-әрекеттеріне қарасақ, біз бұны көре алмаймыз. Олардың ортаға қойған идеялары, пікірлері олардың өздері қатарына қарсы келіп отыр. Олар айтады, біз исламды қалпына келтіреміз дейді, бірақ күш қолданады.
Biz İslam'da jöndeyimiz idi, bırak sol kalktardın ayar türlü salt dastürlerine de toplamdan karşı çıkadı. Kal tevessizlik alganımızda 10 yıl oldu koy, bildiniz mi? 700-800 yıl yaşayıp gelgendi aydak. Muhammed Peygamber 500 yılda yok kaldı koy. Sodan beri gelip yatkan, her yerine ordulaşkan, her bir regionda sengen, ozların nuskaların bern bir yüz götüremiz degen bir ne otur. O zaman kuman geldirem. Bunlara da bir ülke, bir sıt kışlarda kaç yeri var. Bildiniz mi? Olsa işi yaşta uydun, yolun sayımızda biz yel bulduk. Şaşırıp yürüyen Kazak ruhları, bildiniz mi? Başka Türk halkları birikti varsa, adaşkan yok. Kurdumga gitken yok. Yedi kelesi alıp, ona ya va ne de Arabiya'da bunu taşıdıkken, bana cermi ne gibi bırakma işin der. Bu doğru görüm ki imperializmin taşlı. Ne gibi olsa 10 yıldır içinde olsa oldu olsun kaptap gitti. Tıptı işatkan yiyelimiz kasırlar boyunda. Ama ne sen, ölçü cenazası çıkarıp, bildiniz mi? Kulübü Bismillah'sını aytıp, La ilahe illallah'sını aytıp yürürken kalık. Ne Kazak Müslümanlığı, böyle iyi bir şey oldu biz be. Biz köşmendik halık biz. 3000 yıldır köşmendiler tutuyor Kazak halka. Ha bırak sonunda da Müslümanlıkta yegizini alıp kalkan, ustap kalkan. Yeni yegizin, değil mi? Allah'a, Peygamber'e verilgendikten, yani sopa sopalıkta batırken. Yeni yegizge, tıpkı temir kalkıp ustap kalkan. Bu sorma kelecadır. КТК телеарнасының жүргізушісі Оразәлі Баймұрат сол Мұртаза Бұлтайға сілтеме жасап, мынадай пікір ұсынады. Ғалым Мұртаза Бұлтайдың айтуынша, вахабистер деген сөзді исламнан қорққан шетелдіктер ойлап тапқан. Немесе әлемнің еш жерінде мұндай атпен жұмыс істейтін не ұйым, не топ атымен жоқ. Сауд Арабиясы әлі күнге дейін Аллаһ Тағала Мұхаммед ғалейкумсаламға нәсіп еткен исламның мөлдір бастауынан сусындап келеді. Олар ешқандай мәсхаптарды, ағымдарды, нанымдар мен сенімдерді серік етпеген. Ел жұрт хабары кешегі шығарылымында Сауд Арабиясына арнаған екен. Вахабизм өзінің функциясын орындады арабтар үшін. Соның негізінде нахну араба, мен арабпын деген үлкен мақтаныш сезімін оятқызды. Және осы мынау түбекте Сауд мемлекетінің құрылуына әкеліп соқты. Бір мемлекет өзінің тәуелсіз мемлекет құрылды. Қазір әлемге дейін сол Сауд мемлекетінің ресми діні вахабизм. Саудовская Аравия сегодня в плане, скажем, коранической науки довольно печальное зрелище. Достаточно вспомнить фетвы одного только имама Мекки нынешнего, которые являются вызовом для мусульман, оскорблением мусульманского религиозного чувства, чтобы понять, что Саудовская Аравия сегодня вряд ли годится в качестве такого идеала, образца и маяка для мусульман. Сознание этих людей фиксировано на именно бороде и штанах, и вот тому подобных вещах. Как будто ислам пришел вообще ради этого, как будто нет других проблем. Ни один аят Корана не заповедает ни чадру, ни паранжу, ни черный цвет. Ничего не заповедает. Поэтому вот там, на Саудовской Аравии, говорить об исламе – это просто наивно. Это просто наивно. Любое направление в исламе считает, что оно проповедует чистый ислам. Поэтому говорить о том, что вот сегодня кто-то чистый, а кто-то нечистый – это тоже из разряда абсурда. Вахабистер не ет болган. Екі меденен де жауылап баяғы тасталқан шығарып, бүкіл сақабалардың боласын бұл кімдікен зор қаша тапқалды ғой Мұхаммед пайғамбардікен. Әрен, бұл не? Серік құсасындар, Аллаға анаған табынасындар. Мен сол үшін екі әзір келіп жатыр. Біз есіміз шығып, мемлекет енді құрамай жүрген кезде адамдар тартты ғой олар. Сонда кадрлар дайырлады осында. Солар қазір жаппай шабылға шығып жатқан. Теперь вот что касается ваххабизма, давайте попробуем об этом пошире говорить. У нас в регионе мы к этому
термину, по крайней мере, исламоведа, мы берем его в кавычки. Потому что современная Саудовская Аравия, она, естественно, как бы предъявляет претензии. Здесь это получило, и в том числе и в России получило, ну, вы знаете, такой политический, скорее, оттенок. Есть учебники, вот надо бы все-таки на них заглянуть. Допустим, самый болезненный вопрос – джихад. В суфизме, допустим, принята идея о джихаду кабир, то есть великий джихад против собственного вот этого плотских привязанностей, нафс это называется, против себя, то есть за то, чтобы за собственное духовное совершенство бороться и так далее, и так далее. Между тем, мы вот в этих учебниках или же в учебных программах, я не знаю, когда мы заглядываем в них, мы видим, что джихад там толкуется слишком, ну, или так скажем, слишком милитаристски. Солай болғанымен Қазақстан халқы 70 жылғы атеистік модернизацияны бастан кешіп, ислам әлеміндегі өзгерістерден хабарсыз болуы да мүмкін. Сондықтан кейбір ақпарат құралдары өздерінің не нәрсені насихаттап отырғанын білмеуі де мүмкін. Это мнение скорее вот таких ваххабитских деятелей, которые, ну, пытаются сегодня насадить неожреческий культ в исламе с какими-то амирами, которые, как римский папа, могут отлучать людей от церкви, в данном случае от мусульманской уммы, вот, то есть присваивают себе чисто жреческие полномочия. Вот они, как правило, и выступают против суфизма и приписывают ему всевозможные нелепицы. Хожа Ахметпен ойнауға болмайды. Оның абыройына ешкім дақ түсіре алмайды. Оның керемет кісінің абыройына ешкім дақ түсіре алмайды. Ол мәңгі халқын бірге жасай береді. Өйткен біздің халқымыз жақсы көреді оны. Халық сүйетін кісіні ешкім жоққа шығара алмайды. Еш уақытта. Қазақта бір сөз бар. Өспес елдің баласы өнбес тауды қуалар. Әлде білместіктен әлде түсініксіз ерегістің екпінімен дау жоқ жерде дау тудырып жүрген ағайынға уәж айтамыз деп біраз жерге барыппыз. Бірақ өздеріңіз көрдіңіздер, бұл арада біз өз пікірімізге емес, беделді, ойлы, ғалым, мамандардың кеңесіне жүгіндік. Тағы айтарымыз, біздің зайырлы мемлекетте дін бостандығы және діни бірлестіктер туралы заңның 3-ші бабында адамды діни сеніміне байланысты жек көруге, қорлауға тыйым салынатыны тайға таңба басқандай айқын жазылған. Осы жерден хабарымызды аяқтайық. Мезгіл болатын мезгілді жіберіп алмаңыздар. Әлде қандай себептермен бізді көре алмай қалған ағайынға дұғай сәлем.